Елімізде болып жатқан төтенше жағдайларға байланысты қашықтықтан оқытылып жатырмыз. Жұмыла көтерген жүк жеңіл, біз сіздермен біргеміз. Ақ халатты абзал жандарға мың алғысымызды айтамыз. Сіздерге көп-көп рахмет. Үйлеріңізге аман-сау оралуларыңызға тілектеспіз. Бірінші байлық денсаулық демекші, денсаулықтарыңызды сақтап, үйде отырыңыздар. Мен үйдемін, сіз де үйде болыңыз. Төтенше жағдайларға байланысты барлықтарыңызды үйде болуға шақырамыз. Үйде уақытты тиімді пайдаланып, сақтық шараларды сақтап, санитарлық нормаларды сақтауға шақырамыз. Өзгелердің және өзіңіздің өміріңізді сақтау мына біздің және сіздің қолыңызда. Біз біргеміз, біз бәрін жеңеміз.